алматыда бандалық құрылымдарды ұстау операциясы әлі жүріп жатыр бүгін қала полициясы ұрланған қару жарақ жасырынған орынды анықтады қазір бізбен біз мегаполистен әріптесім қуан нұрақын тікелей байланыста қуан ұрланған қару жарақтарды кім жасырған Ә, рахмет ләйлә тәртіпсіздік кезінде ұрланған ә, қаруды 18 сегіз жастағы алматы облысының тұрғыны жасырған одан жауап алу кезінде қару сататын дүкендерді тонауға қатысқанын мойындаған ол қолды еткен мылтықтарды қала шетіндегі қоймалардың бірінде сақтаған ә, күдіктінің бұрын бөтен мүлікті ұрлағаны үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылғаны белгілі болды қазіргі уақытта оның қаладағы тәртіпсіздіктер кезінде басқа да қылмыстарға қатысы бар жоғы анықталуда сондай ақ заңсыз сақталған басқа да қару жарақтарды тәркілеу бойынша жедел іс кешені жүргізіліп жатыр ләйлә біздегі бар соңғы ақпараттар легі осындай сөз тізгіні өзіңде көп рахмет әріптес